Hola amigos, қалайсыңдар? Жағдайларың қалай? Жақсы ма бролар? Бүгін бізде Қазақстанда танымалған ойындар жайлы екінші бөлім айтатын боламыз. Are you ready my guys? Let's get it! 2012 жыл Subway Surf. Білемін, барымыз осы ойынды портандасына тығылып ойнайтындығымыз. Бірақ та бұл ойында смартфондары барлар ғана, яғни мынандай симамың алып келген Nokia 4145 емес, мынандай смартфоны бар балдар ғана ойнайтындығын. Ал бірақ та мен болсам қататын Samsung Galaxy Star деген телефонмен ойнайтындығымын. Ол кезде әркім өзінше тіршілік етті, және де мен мектепте костюм шалбармен жүретін, қалтамда ақшасы жоқ бомж болдым. Сен де сондай болдың деп ойлаймын. Тіпті сол кезімізде мен ойынға чит-код жазып ойнайтын тұғынмын. Және де сендер де солай жасадыңдар деген ойдамын. Ойында 19 қаһарман бар, және 2019 жылы ойынның ең алғашқы мультфильмі шықты. Ойын Google Play'де ең алғашқы болып 1 миллиард жазылушыға ие болды, ал қазір келсе 5 миллиард. Соның арқасында ойын жасаушыларға айына 2 миллиард доллар алып келеді. 2013 жыл My Talking Tom. Бұл мысты біз біраз қинағанбыз. Білемін, әрбір 50-ден асқан апайлар немесе әжелер туысқандар деген группаға группаны аштыңдар, SMS-ті шаштыңдар. No, God, please, no! Қара мысық, отыр екен көшеде, ішіп пысып. No, God! Жаным, күнім. No! Бұл ойынның кейін тағы да My Talking Angela, My Talking It, My Talking Сары мысық, My Talking тағы да It. Маған бірінші мысықтан кейін басқа ойындарына Вообще похуй. Бұл ойынды 135 мемлекет жазып алған. Және де Android-ға, iPhone-ға, және де Windows Phone-ға ойнауға болады. Ал ойын жасаушыларға ойын 3,7 миллиард доллар алып келген. 2014-2015 жыл Shadow Fight 2. Бұл ойынды Nike компаниясы жасап шыққан, және де осы компания өте танымал болған. Оның алдында бұл компания Vector ойында жасаған. Кейбіреулерде мынандай сұрақ бар шығар, неге Shadow Fight 2 ал біріншісі қайда деген. Басында Shadow Fight ойыны ВКонтакте желісінде пайда болған, одан кейін барып жеке ойын болып шықты. Ойын сол жылы өте танымал болып, тіпті кейбір адамдар Титанды өлтіруге мыңдаған сағаттары жоғалтты. Мен баяғыдай чит-кодпен ойнадым, бірақ та ақыры Титанға дейін шыдамадым. Бұл ойынның екінші нұсқасы өте танымалдыққа ие болды, бірақ та үшінші нұсқасы ешкімге ұнай қойған жоқ. Өйткені ойынның барлық атмосферасы жоқ, және де ойын өте жарық. Тура осы жағдай Vector ойында да болды. Екінші нұсқасы әдемі болғанмен, бірақ та баяғы атмосфера болмады. 2016 жыл Clash Royale. Бұл ойын тура өзінің бауыры Clash of Clans секілді өте танымал ойындардың бірі болды. Баяғы таныс қаһармандар мен қызықты геймплей, және де достармен ойнау қызығырақ болды. Ойынға жақында ғана 4 адамдық режим қосқан, және де бұл дегеніміз просто охуенно. Ал ойын болса ойын шығарушыларға 3 миллиард доллар алып келді. 2017 жыл Free Fire. Бұл ойынды корольдік соғыс жанрында жасап шыққан, және де PUBG Mobile'дан кейінгі ең танымал Battle Royale болды. Содан кейін барып PUBG Mobile компаниясы Free Fire'ге жалып тастады. Яғни екі ойында да ұшақтан түсуден басталады. Екі ойында да қару немесе қару ретінде қолдануға табақ бар. Екі ойында да жеңіс экранында тауықпен бірге түскі ас ойналады. Ал кейбір нарықтарда Free Fire Battlegrounds субпозициясына кіреді. Және де интерфейспен ойын толықтай ұқсайды. Мен бұл ойынды толықтай қолдаймын. Және де мен бұл ойынды көп ойнамаймын, тек қана Алтидің видеоларын қараймын. Как раз со вчерашнего доната. Пиздец. Және де мен ойнаған кезде мен достарымның барлығы Атсаш, долбоеб! Винчестер бар ғой, долбоеб! Әне, атсай, долбоеб! Атсай, долбоеб! Бұл ойын 2021 жылы 100 миллион ақша тапқан. Ал PUBG Mobile болса 68 миллион. Ал үнемі рекламаға шығатын Zuba ойыны 4 миллион доллар. 2017-2018 жыл Standoff 2 мен Brawl Stars. Ойынды көбісі CSGO Global Offensive'ке ұқсатып сынға ұшыратты. Және де ойынды графикасы керемет болғандықтан да ойнады. Ойында 7 режим және де дыбыстық чатта болды. Және де достармен ойнауға өте қызығырақ. Ал 2018 жылы Brawl Stars ойыны шығады. Және де ойынды LoL мен Overwatch тәрізді жасақсы келген. Ойын шыққан кезде ойынның шыққанын YouTube арнасында тікелей эфирді көрсеткен. Ал ойын жасаушыларға 526 миллион доллар алып келген. Ал осымен видео бітті. Так, стоп. 2019 ше, 2020 ше, 21 ше, 22 ше. Ол кезде қазақтар әртүрлі ойындарды ойнады. Сондықтан тура мына ойын деп айту өте қиын. Сонда Майнкрафтты да қоспадың ба? Майнкрафтты ешкім Play Market'тен жазып жатқан жоқ, сондықтан мен оны нақты айта алмаймын. Ал осы видео бітті, лайк басамыз, комментарий жазамыз. Жақында бізде 1000 жазылушы болады. Сен мен YouTube арнама тіркелдің деген ойдамын. Өйткені мені көп адамдар жазылыпсыз қарайды. Бәріңе сәттілік, қош сау болыңыздар. Bomba bilan, bomba bilan, Telegunda gelan, donda gelan, Nene göster på dande på dottet, Kanna på åter med high, the sky, Nene bästa på givet den guy, Distan the guy, Astafai, Nana stamma fötter med fire.